Бәйдібек, Абай, Травиата, Севилдік шаштаразы опералары, Тақиялы періште, біздің сүйікті дәрігер, Алдар көсе фильмдерінің басты рөлдерін сомдаған қазақтың бұлбұлы, актриса, опера әншісі, педагог Төлегенова Бибігүл Ахметқызы. Прожитым дням не бросишься вслед, не повернешь их вспять. Смотрит в окно мне взрослый рассвет, но говорю опять: мама, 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 ласковых рук тепло. Мама, скажешь, мама, и на душе светло. Пусть много лет прошло, мне до сих пор светло. И не беда, что навсегда детство ушло. Жақында Бибігүл апай 93 жасқа толады. Бибігүл апай, сәлеметсіз бе? Мен осылай сізбен сұхбаттасып отырғаныма, жалпы сізді көріп отырғаныма өте бақыттымын. Сіз туралы мен ғаламтордан барлық ақпараттарды біліп келдім, концерттеріңізді тамашаладым. Жалпы енді сізге сұрақтар қояйын, е? Бибігүл апай, жалпы маған өзіңіздің балалық шағыңыз туралы айтып бересіз бе? Шынымды айтсам, менің вообще жамандастарымның кезінде балалық шақ болған жоқ. Өйткені 37-ші жыл менің әкем репрессияға түсіп кетті, қуғын сұрғынға. Содан сол күні мен онда 7 жастамын, 1-ші сыныпқа бардым. Сол күні менің бала шағым бітті. Өйткені анам 25 жасында 7 баламен қалды. Екіншісі мен болдым, етім тірі мен болдым, сондықтан көмектесу керек болды. Ойнауға вақыт болған жоқ. Қуыршақ көрген жоқпыз біз. Қуыршақ дегенді білмеймін. Енді просто аздап анау далада бірімізбен қуып, жұмбақ ойнамыз, жасырынбақ ойнаймыз. Ондай болды. Бірақ мына отырып бала сияқты мен қуыршақ ойнап, қыздармен бірге мынау үй сияқты бірдемелер жасағанда мен ешқашан жасаған жоқпын. Өйткені көбіне анама көмектесу керек болды. Маған ең алғаш рет қалай өнер көрсеткеніңіз туралы, қандай әсер алдыңыз, сол туралы айтып беріңізші? Мен вообще әнді бала кезімнен айта бастадым. Менің әкем скрипка жақсы тартатын. Сонда ол өз скрипка ойнайды, домбыра тартады, мен орындыққа қойып қояды да, сонда мен тілім сақауырақ болған алға баба деп, мелодияны жақсы айтам, бірақ сөзімді түсінбейді. Ал содан кейін енді мектепке бардым. Мектепте оқығанда 1-ші сынып бастап мен ән айттым. Әнді аузым жаппаймын. Біздің бала кезімізде, біздің семьямыздың бәрінде де дауыс жақсы болды. Бірақ та өкінішке орай өмірді сондай бәрінің арасында мен сол етімнің тірілігіне байланысты, бәлкім содан болар, мен кішкене алға жүріп, осы оқуға түсіп, 7 класс мектепті бітіріп, консерваторияға түсіп, ол кезде енді сондай болды, талапты балдарды жинап, сол оқытатын, оған кешіретін, әрине, общественно білетін, сабақтардан менің жағдайым қиын болды, бірақ музыкадан мен өте жоғары жүрдім. Еще год тому назад была работницей Семипалатинского мясокомбината. Сейчас Бибигуль Төлегенова, студентка Алматинской консерватории. Сондықтан маған енді бәрін кешірген болу керек, әйтеуір үйтіп маған 3 қойып, 4 минут 4 қояды, тек өзімнің әннен ғана басқа музыкадан 5 қояды. Сөйтіп консерваторияны бітірдім. Содан кейін театрға бардым. Театрда 1-2 жыл жұмыс істедім. Содан филармонияға кеттім. Әлі орыста айтады ғой, не было счастья, да несчастье помогло деп. Мен сол филармонияға кеткенде әрине өте қынжылдым. Мына театр деген бір жаман нәрсе ғой. Оның ішіне басыңды бір соғып алсаң, одан шығу өте қиын. Сондықтан мен филармонияға ауыстырғанда Құрманғазы оркестріне мен сонда қатты қиындалдым. Ойладым, мен соншама мен осындай түкке жарамайтын әншімін ба, неге мені операдан алып тастап, осы неге филармонияға жіберді.
бірақ та содан кейін филармонияда 56 жылдан 71 жылға дейін жұмыс істедім. Барлық атақ лауазымның бәрін сол филармониядан алдым. Бірақ та көптеген ауылды көп араладым. Міне қазіргі заманда қазір мен 92-ден 93-ке бара жатырмын. Мен кей кезде көрген адамдар мен айтады: ой апа, сіз біздің ауылға келгенде біздің үйде қонғансыз, біздің дастархандан тағам татқансыз. Біз сонда балдар болып есіктен шығып қана қараймыз, бізді жібермейді деп. Сонда сіз айтатынсыз: жоқ, мына балдар кіріп отырсын, тамақты балдар жесін деп. Мен өзім енді балалық шағымда қиыншылық көп көргем, ашаршылықты көп көргем. Сонда мен қатты қынжылатынмын балдардан жібермейтін. Енді Құдайға шүкір қазір еңбек етіп, әрине қиын болды өте маған көтерілуге. Мектепте де оқығанда қиын болды, өйткені халық жауының баласы болғаннан кейін мектепте де көп көңіл жөндеп бөлмейді. Мұғалімдер де бізге сол салтын қарайтын. Бұлар фашисттарға көмектескен адамның баласы, бұлар адам емес деп. Бірақ та Құдайға шүкір өстім. Осы Алматыға келіп, көзім ашылып, 18 жасымда Алматыға келдім. Осы 18 жасымнан бері осы Алматыда тұрам. Мен ойлаймын, менің туған жерім Семей болса дағын, мен үшін Алматы өте ыстық. Город были, город сказка, с чем сравнить тебя? Всей земли не покраски, ты вобрал себя под солнцем юга, добра чиста, тюльпан цветущий. Шында да Алматыдан сұлу жер жоқ. Біздің тау, біздің мынау ағаштар, біздің енді көктің барлығы, ол әрине көп жерде ондайлар жоқ. Енді, конечно, балалық шағым болмады, бірақ та мен өзім балалық шағым болмаса дағын, енді үлкен болдым, 19 жасымда тұрмысқа шықтым, 20 жасымда бірінші қызым дүние келді, 22 жасымда екінші қызым дүние келді. Соны сөйтіп әйтеуір талпынып жүріп өстік. Қазір енді Құдайға шүкір балдарым бәрі өсіп, өкінішке орай екінші қызым осы 15 жыл бұрын қайтыс болды. Ал бірақ енді міне бір ұл бір қызым бар. Соған мың шүкір деп отырмын. Немерелерім бар, шөберелерім бар дегенде. Енді өзімнің жұмысымды әрине әлі күнге дейін. Конечно, мен қазір бұрынғыда ән айта алмаймын. Мен көптеген халық әндерін айтамын. Барлық жерде әнді жанды дауыста айтасыз. Дауысты осындай керемет күйде сақтаудың және де бұлбұл үніңіздің сыры неде? Шынымды айтсам, бұл эстрадный әншілер ғой. Анау жазып алады да, содан фонограммамен жүре береді. Біздер дауысымыз жөнді шығу керек, дауысымыз жақсы болу үшін біз күнде дайындалуымыз керек. Спортмендер сияқты. Егер бүгін бір күн шұғылданбаса, өзі сезеді, 2 күн шұғылданбаса, уже кішкене айналасы, 3-4 күн шұғылданбаса, уже халық түсіне бастайды. Сондықтан мынау дауысты жөндеу үшін әрине жалы дауысқа жұмыс істеу керек. Бибігүл апай, осы еліміздің барша бүлдіршіндеріне не тілейсіз? Балдарға мен тілейтін енді тыныштық болсын, аспан ашық болсын, еліміз аман болсын, елімізде тыныштық болсын. Бізді Құдай тағалам іштегі дау сырттағы жаудан сақтасын.
Енді балдарымыз бақытты болсын. Біздің көрген қиыншылықтар көрмесін, тек қана тарих арқылы ғана оқып көрсін. Сіздерге де соны тілеймін. Ал енді біздің көргенімізді ешкім көрмесін де, ешкімге көрсетпесін де. Өйткені енді қуғын сүргінмен отан соғысы бірмен бірі қатар келіп, әрине мемлекетімізге өте қиын болды. Сондықтан біздің заманымыз барлығымыз балалық шағымыз болған жоқ. Бірақ енді Құдаға шүкір, балдарымыз қазір өсіп жатыр, немерелеріміз, шөберелеріміз бар. Мен қашанда болса айтам, балдарды ұрып соғуға болмайды. Оларды ақылмен үйрету керек деп. Вот сол ақыл болса, бәрі де болады. Көп рахмет сізге. Еліміздің тарихынан ойып тұрып, орын алған, даратылғаны білетініме, осылай сұхбаттасып отырғаныма мен өте бақыттымын. Бибігүл апай, сізге көп рахмет. Осындай ерен еңбегіңізге, қарапайым болмысыңызға, қазақ мәдениетінің қалыптасуына орасан зор үлес қосқаныңызға мыңда бір алғыс. Сізге зор денсаулық тілеймін. Қазақтың маңдайынан біткен жарық жұлдызы болып, артыңыздан келе жатқан шәкірттеріңізге жарық жол көрсетіп жүре беріңіз. Мен айтқаным келді.